Хабарымыз жалғастырамыз. Тікелей рейспен әрі визасыз. Қазақстан мен Кипр визасыз режим енгізу мәселесін талқылады. Екі елдің сыртқы істер министрлері бұдан бөлек екіжақты байланыстың басым бағыттарына жіті тоқталды. Визасыз режим мен тікелей әуе қатынасын енгізуге қатысты келіссөздер бүгін Астанада өтті. Айта кетейік, бұл Кипр сыртқы істер министрінің Қазақстанға алғашқы ресми сапары. Қазақстан Кипрмен екі жақты қарым-қатынасқа үлкен мән береді және Никосияны оңтүстік Еуропадағы маңызды серіктес ретінде қарастырады, деді министр Мұрат Нұртлеу. Өз кезегінде Константинас Комбас алдағы уақытта екі ел арасындағы саяси, экономикалық қарым-қатынас нығая түсетініне сенім білдірді. Келіссөз барысында бірқатар маңызды салаларға айрықша назар аударылып, әуе қатынасы туралы меморандумға қол қойылды. Сіздің сапарыңызда достық пен әріптестікке негізделген өзара тиімді қатынастарымызды дамытуға жасалған игі қадам деп қабылдаймыз. Біз бұл бағытта Никосиямен бірлесіп жұмыс атқаруға кәміл мүдделіміз. Кипр Республикасы Қазақстанның Еуропадағы маңызды әрі сенімді әріптестерінің бірі. Соңғы жылдары екі ел арасындағы саяси диалог пен жан-жақты ықпалдастық кеңейтуге бағытталған біраз игі істер жасалуда. Екі жақты қарым-қатынастардың даму динамикасына оң баға беріп, Қазақстан Орталық Азиядағы Кипрдің маңызды серіктесі екенін атап өткім келеді. Осыған байланысты Никосияда биыл Астанадағы Кипр Республикасының елшілігін ашу туралы қабылданған шешім жайлы қуанышпен хабарлаймын. Біз қарым-қатынастарымыздың жаңа дәуірін ашудамыз.